Біз бастаймыз. Сырамашылық. Екі мың он сегізінші жылдың аяғында біз өзіміздің кішігірім ұжыммен барлығы қатысатын жоба ұйымдастыру керек деген ойға келдік. Біз барлық бір ойдан шығатын адамдарды бір жерде кездестіріп, армандарын мақсатқа айналдыратын кеңістік стик деген ойға келдік. Бұл жобада бізді қатты толғандыратын әртүрлі тақырыптарға әркім өзінің ойымен бөліскен маңызды. Сол үшін де біреу жазып берген мәтіннен бір ақ адам сөйлемейді, барлығы жайында сөйлеседі. Ас үйдегі әңгімелер бүгін осында көшеді. Сонымен біздің ең алғашқы тақырып өтірік. Смотрите, как просто. Холод в эту дыру входит, а в эту выходит и улетает. А мне тепло. Using a pen, the examiner writes on the edge of the chart. Каждый из нас хоть один раз в жизни задавался вопросом, что такое правда и что такое ложь. Зачем ты сказала, что это я? И почему ты так сказал? Защищал бедных, обманул богатых, пока... Не понял в один прекрасный день, что обман и мир не переделаешь, смехом не накормишь. Мысалы, тіпті жай ғана, қазір келе жатырым деген сөздің өзі, ол өтірік болу мүмкін. Мысалы, сен қазір келмейсің, бір 20 минуттан кейін келу мүмкін, сол сияқты. Если человек безвкусно оделся, ему это нельзя говорить, что он безвкусно оделся. Ему надо сказать, ну нормально, тебе идет. Осы жобаның барысында біз өтіріктің қайдан пайда болғанын біліп алғымыз келді. Біле алмадық. Бірақ кейбір жандар осы дүниеге бірден өтірікші болып туылатынын біліп алды. Кейде өтірік тіршілікке көмектеседі. Можно выделить несколько типов лжи, когда мы сочиняем про себя разные очень симпатичные истории. Второй вид, когда мы пытаемся избежать расплаты за содеянное. Еще можно сказать про ложь, которая постоянна. Есть люди, которые врут постоянно и не могут остановиться. Өтірік негізінен өте бір түрлі зат. Бірақ ол әдет дәл сенің өмірінде қалай кездеседі? Анда-санда немесе өте жиі? Өзі жай ғана нәрсе де, бірақ мысалы адам келіп жол сұрап жатады да, сен ол жолды білмейсің, бірақ көрсетіп тұрасың ба, ол адам ары қарай кетіп бара жатады, артына қарап отырасың ба, басқа жолмен кетіп барып тұрамын. Төрт жыл бұрын бірінші курсында болған жағдай, клубқа барған болатынбыз балалармен. Одан кейін бір қыз жақындаған кезде ештеңе ойламай бірден қолын созады да атын айтады да, мен сенімен танысқым келеді, араласқым келеді дейді. Енді қарап тұрмын қызға, ұнап тұрған жоқ. Мен не айтамын білмедім, шынымды айтамын, қызым бар деп айта алмаймын, алдай саламын деген ой да келмеді бірден. Тұрдым да мен, маған негізі жігіттер ұнайды деп бетіне қарап тұрмын андай бар ғой. Кішкентай кезімнен бір оқиға есіме түседі, мен соны есіме түскен сайын өзім күлемін. Үйде бір қой асырадық, бір ғана қой. Оған жемін суын беріп жүреміз, сосын бір күні бермей кеттім үйдегілерге сен. Сосын папам жұмыстан келді, қойға бердің ба шөп деді, қорқып кеттім де, иә бердім деді. Онда бар қораны бар көрші деді. Барып қалсам қой жоқ, сөйтсем екі үш күн бұрын оны сойып жіберген екен. Ну, когда я была маленькая, лет в 9, я была летом у бабушки, отдыхала в ней бауле. И у нашего соседа были индюшата. И я решила украсть одного индюшонка. Но я не знала, что это индюшонок. Я думала, это балапанчик, утиный цыпленочек. Забрала его домой и увидела у него вот эту вот шишечку. Я подумала, это болячка или прыщ какой-то. Начала ее корябать, царапать. Потом в комнату шла моя бабушка, я спрятала этого индюшонка в шкаф, потому что я знала, что меня будут ругать. И чтобы его не нашли, я закрасила ему одно перышко так немножко зеленым фломастером. Через три дня, по-моему, моя ложь раскусилась. Меня очень сильно ругали. Я еще искупала этого индюшонка, прям постирала его, ужас. И он, ну, у меня скоро душа болит за этого индюшонка. Айсулу, бірінші курста Мирада жақындасаң маған ренжіме. Сосын настроением болған жоқ ол кезде. Сіздер қалай ойлайсыздар? Кім көбірек өтірік айтады? Әйел адам немесе ер адам? Енді ер балалар өтірік айтады. Әйел деп көп айтады. Балалар шығар, ер балалар. Наверное, женщина. Анам айтам,
сіз кітап оқыдыңыз ба десем, жоқ мен оқыған жоқпын. Сен неге десем, ой менің жұмыстан шығып қалды, анау болды, мынау болды дейді. Шын мәнінде WhatsApp тұрды. Оны мен білемін да. Қыздар өтірікті көбірек айтатын шығар. Өз басым олдар деп ойлаймын. Сіздер әрине ренжімеңіз. Қыздармен кездескен уақыттарда, например, жатақханасын алдында күтіп тұрасың да, ол саған өтірік айтуы мүмкін, қажаным 5 минуттан кейін шығамын дейді да, а на самом деле ол ар жақта өзінің шайын ішіп, жаңағы бетін боятып отыру мүмкін да, сол моменттерде мысалы өтірік айтуы мүмкін. Еркектер өтірік айтатын сияқты. Ну, девушки у нас любят мейкап делать, это же тоже вранье. Әйелдер. Қыздар көп өтірік айтатын сияқты. Определенно, женщина, определенно. Хертфордшир университетінің мәлімдемесіне қарағанда ер адамдар әйел адамдардан қарағанда көбірек өтірік айтады. Яғни, егер де әйел адамдар күніне екі рет өтірік айтатын болса, ер адамдар күніне үш рет. Я не думаю, что здесь связано с какой-то половой принадлежностью. Мне кажется, это все-таки зависит в первую очередь от воспитания. Бірақ бүкіл әлемде тек қана қазақтарға тән өтіріктің түрі бар. Мысалы, көптеген Еуропа елдерінде уақытымен келмесе, мысалы, ол ұят нәрсе. Қазақта ерте келсе, яғни уақытымен келсе, сол нәрсе мен ойымша ұят нәрсе. Адамды сыйламау дейсіз. Өйткені адамның той иелерінің өздері 6-ға шақырған кезде 8-де дайын отырады сол тойға, барлығын дайындап қояды. Егер сен 6-да келіп алып, дастарханда отырып алсаң, ол той иелеріне ыңғайсыз деген ойдамын, сен сыйламайсың деген. Егер де біз той ұйымдастыратын болсақ, шақыру билетіне 5 деп жазамыз. Бірақ ұйымдастырушы да қонақта білет той 7-де басталатын, сол үшін олар 7-де келеді. Ол не деген феномен, тек қана біздің ұлтта бар, тек қана қазаққа тән кешігу, прокрастинациялық, сондай бір кейінге қалдыру факторы. Бізде өзіміздің уақыт формуласы бар, ол қайдан шыққан? Ну, хотя бы, если какая-то отличительная черта, это тоже неплохо. Видишь, мы тоже... Мен ойымша негізі көрмесе қаладан көрі, кіші облыстарда мысалға, кішкентай қалаларда өйткені бәрі жұмыстан шығады, үйдегі жұмыстарын бітіреді, малдарын жайғастырады, например, ананы істейді, сонымен үйдегі жұмыстарын бітіріп келгенше уақыт өтіп кетеді. Тойдың уақыты ровно, сондықтан келмейді. Я приеду в Казахстан из Лондона. Лондон – это страна пунктуальных людей. Поэтому я привык после 2 года в Лондоне, что я не опаздывал никогда. Конечно, эта привычка уменьшала его уровень, потому что в Казахстане все опаздывали. Очень быстро привыкал к казахской традиции. Я тоже начал опаздывать. Осы жобан барысында біз өтірік жайында көптеген әңгімелер естедік. Әр түрлі әңгімелер мен оқиғалар, солардың ішінен біз ең қызықтысын таңдап алдық та, үстінен жұмыс істеп бастадық. Яғни музыканттар музыка жазып бастады, сценаристер сценарий жазып бастады, ал суретшілер сурет салып. Бұл барлығымыздың бірге белсенді жұмыс істеген ең бірінші жобамыз. Тамашалайық! После того, как я окончила школу, моя мама решила отправить меня на все лето в Испанию учить язык. На этих курсах был очень жесткий график, что следили за пропусками. И это было типа того, что если пропустишь больше 2 раз, тебе не дадут диплом. Но я особо за испанский язык не переживала, за диплом тем более. В итоге я, конечно же, погрузилась в Испанию. Вечеринок было так много, что в какие-то разы я просто не могла проснуться. И, конечно же, пропуски были неизбежны. В конце курсов мне предоставили похожий на диплом документ. Не окончила. Вернулась домой, и мама нашла этот документ, пока распаковывала мои вещи. И она такая: «О, это твой диплом? Мы так гордимся тобой!» В этот момент мне стало жутко стыдно. У меня не хватило смелости ей ничего рассказать. Родители вложили в рамку этот документ, повесили в гостиной. И теперь каждый раз, когда к нам приходят родственники, моя мама просит курымдык. И хвастается перед ними. Бұл өмір кімде бос, кімде жарқын, кімде тез, кімде сүйреледі хақын.
кімде шын, кімде өтірік басым күші не дегенме шындық тұрыс болса да дәм ашы қаптап адамды ғасырмен өтірік ақтап өз жолын оңынан солына қарай аттап келе жатыр жатырдан қабірге дейін ерінбей бір күні ол жарылады ботокс құйған еріндей бас жоқ шегірткелер неге секірмейді ей қорықтары неге билемейді ей әңгімемен қарағанда таша боламын таша аралады сөзім ашта қаламын бірақ улы сөздерін тарайды ей қулығыңды шұлығыңмен атасырақ арлы-берлі жүгіріп едім жерін дөңгелегі кем білем бірақ айналада адамдар көп кем талант жалмаған жанды жаулаған сабыр сана қабырғаны батар бәлкім түбінде қабырғаны хақ қағайын десе құлақтары жүн басы болады оф пен океанның құлымдары салған самы күлгін оф қарап кілем білем кілем қара ниеттер апамы тарап кең кеткен өтірік бол болса жалама айту оңай алдама және алданба боп сәби қысқасы шындық бар жерде мекенет әл-фараби өтірік пане емес пін алдар көзе біздің орманда талдар өсет бұлбұлды сайрайды өсек апат жаса арыстан деп білсек онда құмырсқа кім көсеме дипломмен ауылға барып келіп құлагерім бентлиді мініп келдім а мен биіктемін өрістегі қойым газы қасқырмен бітіріп жүр тірліктен өтірік пане Вим Ван Хофф деген кісі немесе айзман өзін өзі қатты сендіру арқылы саналы түрде өзінің денесінің температурасымен ойнай алады. Өзіне сенімділігі сол көмектеседі, ол ең бастысы адамға адам емделіп шығу үшін. У него есть даже что-то вроде групповых программ, когда ты тоже в трусах идешь куда-то по снегу, в горы, короче. Люди потом говорят, что вау, они не ожидали, что они на это способны. Я думаю, когда-нибудь я скажу. Білмеймін, ол нәрсе негіз өзін-өзі алдау ма, жоқ әлде миды алдау әрекеті ма, денеңді алдау әрекеті ма? Существует, да, таких вот единицы людей. Но если все такими будут, зачем тогда нужен человек? Человек, он должен ощущать боль, человек, он должен ощущать холод. Да, это в принципе, наверное, имеет место быть, имеет какой-то смысл, но мне кажется, природу никак не обманешь. Но это значит, что человеческий мозг и человеческое тело имеют намного больше возможностей, что мы даже знаем. Бірақ ол нәрсе өте андай пайдалы. Қандай да болсын пайдалы. Неге пайдалы? Себебі ол жігіт андай керемет дүниелер істеу үстінде сиқырмен тең. Иә. Білмеймін, мен ол жігіттен біраз нәрсе үйренер едім өз басым. Британия мен ақштың ғалымдары тәжірибе ретінде бүкіл әлемді алдап соққан болатын. Неше түрлі беделді шығарымдарға беріп бастаған. Эксперимент трех британских ученых, которые написали 20 фейковых статей, разослали их в журналы, и больше половины этих фейковых статей оказались опубликованными. Как бы ничего необычного, статьи как статьи. Но есть одна загвоздка, статьи были абсолютно бредовые и не выдерживали вообще никакой научной критики. И более того, 7 из этих статей были опубликованы, а 4 находились на лицензировании, когда ученые решили приостановить эксперимент. Это как бы демонстрирует нам, что в действительности даже самым образованным, самым интеллигентным людям становится все сложнее и сложнее смотреть объективно на вещи и различать правду и ложь. Қазіргі таңда ақиқат ешкімге де маңызды емес деген қорытындыға келді. Я могу просто сказать, что мы все, сами того не замечая, очень много обманываем. Очень много. Особенно себя. Профессор Рой Шафердің айтуы бойынша өзін-өзі алдау ол сырттағы әртүрлі ауыр және ұятты құбылыстардан ішкі инстинктивті қорғаныс тәсілі болып саналады екен. Ал өз-өзіңді алдау деген ұғым қаншалықты сізге таныс? Және ол жалпы пайдалы нәрсе ма, жоқ әлде керісінше зиян ба? Ондай жағдайларда мен өз-өзіме өтірік айтатын кезде, өз-өзіме нақты толық сенімді болмаған кезде өз-өзіме өтірік соғам. Кейде адамдармен сөйлескен кезде байқамай ренжітіп аламын да, кейде айтқым келмейді да өзіме, жоқ мен кінәлі емеспін, ол адамның өзі сондай нәзік деп жүремін да, бірақ ол енді өтірік қой, мен дұрыс айтпадым, мен адамды ренжітті.
оны енді біраз деген түсінемін өз-өзіме өтірік айтқанымды. Адамдар тек жақсыны көргісі келеді. Жақсы нәрселер интернетке салу жаман деп ойламаймын. Өйткені сен өзің жақсы өмірге, өзің жақсы өмір сүріп жатқаныңа сенгің келсе, сене берсең ол обязательно сбудется. Негізінде алдау емес, бұның бәрі адамдардың пікірінен бір білмеймін бір мүгде болып тұрған сияқты. Адамдар не ойлайды деген сияқты. Өзін өзі алдау егер де саналы түрде жүргізілетін болса, ол жан дүниенің ойнауға арналған өте керемет құрал деп есептеймін. Себебі бұл әлем бізге ненің шындық, ненің өтірік екенін ешқашан да ашып бермейді. Ал біз өзімізді алдау арқылы немесе өзімізді сендіру арқылы әртүрлі нәрселерге әртүрлі ракурстан қарай аламыз. Сол себептен егер де өзіңді алдағың келсе, оны саналы түрде істе. Бірақ ол өте жақсы емес, потому что сен егер өз-өзіңе өтірік айтып, өз-өзіңді мақтап, өз-өзіңді өсіріп жүре беретін болсаң, сен бір орында тұрасың, ешқашан өспейсің, прогресс болмайды. Сен потому что өз-өзіңді мақтаумен сол нормально келесі жолы жақсы болады. Главное, нандай болып қалды ғой деген сияқты нәрселер, немесе өзіміздің бір қасиеттерімізді болсын, өз-өзімді өтірік алдау ол біреуге өтірік айтқаннан да жаман нәрсе шығар деп ойлаймын. Потому что егер сен өз-өзіңе өтірік айтпайтын болсаң, сен басқаға да өтірік айтпайсың. Был эксперимент. Там всем показывали две пирамидки. Одна пирамидка белого цвета, одна черного. Ол тәжірибенің барысында бөлмеге жеті адам кіргізіледі, және де оларға алдын ала өтірік дайындап береді. И им сказали, чтобы они говорили, что они видят обе белого цвета пирамидки. И еще был один испытуемый, седьмой человек. У каждого по очереди спрашивали, что он видит. И вот эти актеры, шесть актеров, они по очереди говорили, что они видят обе белые пирамидки. И когда очередь дошла до испытуемого, он сказал, что он тоже видит обе белые пирамидки. Когда спросили, почему он так сказал, он сказал, что люди в основном боятся отличаться от других. Не себептен біз өзімізді өзіміз жиі алдаймыз? Неге біз көпшіліктен ерекшеленуге қорқамыз? Неге біз өзіміздің тұлғалық ерекшеліктерді қабылдай алмаймыз? Бір жерге барғым келмейді. Мысалы, мен бір новый стиль шықты, мен соны ұнатпаймын, например. Бірақ оны бәрі ұнатты деп, мен соны ұнатып кетемін деген сияқты. Мағынада ғой сұрақ. Мен оған келіспеймін, потому что әр адамның өзінің вкусы болады, өзінің талғамы болады. Сондықтан өзіңе не ұнайды? Сейчас я просто по своим даже инстаграмам, байнам сужу, какой-то юмор, если не залетает, если один комментарий будет, типа, ой, не смешно, то появится еще 20, которые напишут не смешно. А почему? Просто он положил эту идею, то, что это не смешно, и люди начали задумываться, а, в натуре, а нету своего мнения на самом деле. Да, если это ненормально. Может быть, таким, как все, в детстве нас всех так учили, потому что в детстве их навязывают, что если быть не таким, как все, это плохо. Из-за этого все сейчас стали такими. Все делают то, что хотят услышать многие. Это все на самом деле как бы это все достаточно опасно, и тем более вот стремление доказать, что отличаться это нормально, потому что окей, да, отличаться это нормально, но это может привести к тому, что человек начнет стремиться отличаться, делая эксперименты, которые могут еще и навредить другим. На мой взгляд, было бы правильнее, если бы каждый был таким, каким он является внутри и вообще, и чтобы никто не боялся быть другим или отличаться от кого-то, потому что мы сами по себе разные. Нас объединяет только один род, то, что мы все люди, но мы все разные абсолютно, у всех разные характеры, разная внешность, разные там увлечения, и не нужно этого бояться или стесняться. Таптым сол әнді, күмәнім жоқ.
мәнім жоқ. Кей кезде адам өзінен қашып бақытсыздыққа ұмтылып бастайды. Кейбір адамдарды көпшіліктен ерекшелену де, көпшілікпен бірге болу да қорқытады. Бірақ бәріміз білетіндей, егер де әлемді өзгерткің келсе, бірінші өзіңді өзгерту керек. Осымен біздің бірінші эпизод аяқталды. Сіздер бізбен бірге боласыздар деген үміттемін. Көріскенше, сау.